Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер, Алматы телеарнасының эфирінде кешкі қонақ бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта Алматы ақшамы газетінің бас редакторы, жазушы Қали Сәрсенбай. Қали Қошқарұлы 1959 жылы 22 наурызда Жамбыл облысының Сарысу ауданында дүниеге келген. Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін бітірген, 1982-88 жылдар аралығында «Лениншіл жас», қазіргі «Жас алаш» газетінің корректоры, «Өркен горизонт» газетінің жауапты хатшысы болды. «Парасат» журналы бас редакторының орынбасары қызметін атқарған, 1997 жылмен 2005 жылдар аралығында «Жас алаш» газеті бас редакторының орынбасары болған. Бүгінгі күнде «Алматы ақшамы» газетін басқарады. Олай болса, мейманымызды қарсы алайық. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Келіңіз аға. Оқырман азайып кетті деп, көптеген басылымдардың тиражы азайып жатыр. Сіздердікі былтыр шамамен, қателеспесем, 11-12 мың болды. Биыл қалай таратылды? Биылда сол межеден, сол тираждан көріндік. Мен сәл-сәл артықшылық бар, кішкене қосылды. Енді ол жалпы мына негізгі оқырмандар, мына бір жылға жазылатын, жарты жылға жазылатын бұлар 7-8 мың үстінде болады өзі. Ал содан кейін мына бөлшек саудада өзгерістер болып тұрады. Мысалы, кейбір мына Қазпрестиж, Номадпрестиж, Евразия престиж мына кәдімгі бөлшек саудамен айналысатын орындар бар. Олар жаңағындай сол өздері кейде заказдарын түсіріп отырады, кейде көбейтіп отырады әрқалай. Мысалы, бізде мына көбіне 32 бет болып шығады бейсенбіде. Қалың номер, соған сұраныс көп болады көбіне жаңағы мына бөлшек саудада. Сондықтан енді ол жаңағыдай, ол бұрынғыдан сол өзінің дағдысы бірде түсіп, бірде жоғарылап тұратын. А дегенмен сол тепе-теңдік сақталады жыл соңына дейін. Оқырмандарыңыз кейбір газет дөңгөршектерінен сіздердің газеттеріңізді таба алмай жатамыз деп жатады. Ондай да жағдай болады. Мысалы, енді алғашқында осы Алматы бойынша, Алматы қаласы бойынша мынау бөлшек саудаға мыңның үстінде шығатын, мың жарымдай. Біз енді оны кейін өзі мына нелердің ішінде де мына дауыс болсын, басқалар болсын, кейін өздерінің ішінде оптимизация жүрді ғой, мына оңтайландыру. Сөйтіп көп бұлардың өздері қысқарып кетті. Соған байланысты біздің де жаңағы мына бөлшек саудадағы неміз біраз қысқарды. Ал енді қазіргі кезде біз тағы да басқа мына Қазпресспен нелерменен, басқа да орындарменен байланысқа шығып жатырмыз. Оны алдағы уақытта қалада көбейту жағын бөлшек саудадағы басылымды. Жуырда ғана сіздер ресми сайттарыңызды аштыңыздар, көп бола қойған жоқ. Жалпы көрушілер қалай электронды басылымды? Жалпы мынау біздің сайт осы қазіргі мынау кәдімгі қағаз түрінде шығатын газеттен ол мына сайттың оқырмандарының негізі кем емес. Артып келе жатыр. Мысалы, белгілі бір мақалаларға байланысты жаңағы бірнеше мәрте кіретін болса, мыңнан аса, мысалы, 2000-ға дейін бір мақаланың өзін оқитын адамдар бар. Мысалы, ол жалпы жаңағы өмірдегі мақалаларды айтпағанда. Мысалы, сондықтан бұл айлық кәдімгі сайттағы тиражының өзі бір 10-15 мыңның үстінде басылымның. Сондықтан меніңше біздің сайтқа деген қазіргі құмарлық күшейіп келе жатыр. Алматы ақшамының сайтынан да беріп отырамыз мына оқырмандардың пікірлерін, қанша адам кірді, қанша адам шықты деген сияқты. Соған қарағанда қазір біздің сайттағы қадамымыз жаман емес. Өзіңіз білесіз, кейбір республикалық кейбір газеттер, басылымдар түгелі сайтқа көшіп кетті. Қағаз күйінде мүлдем тарамайды. Сіздерде ондай болашақта жоспар жоқ па? Жоқ, енді ол әрине. Жалпы ол түптің түбінде, мысалға ол енді бір 20 жыл болар, 30 жыл болар, одан әрі де болар. Дегенменен ондай да бір жағдайлар болатын шығар. Ал бірақ мен дәл қазір мен қажеттілік жоқ деп ойлаймын. Себебі Алматы ақшамының өзінің оқырманы қалыптасқан, 25 жылдық тарихы бар, өзінің қалыптасқан оқырмандары бар. Сондықтан меніңше бұл әзірге асығыстау шешім деп ойлаймын. Мысалы, сіз ойлап қараңыз, дүниежүзілік мысалы басылымдар, мысалы Алпауыт басылымдар атақты, мысалы біз енді олармен өзімді салыстырайын деп жатқан жоқ. Мысалы Вашингтон пост бар, Нью-Йорк таймс бар, мынау Жемин Жуао бар Қытайдың, мысалға ана Йомюри деген Жапонның газеті бар, 100 жылдан астам тарихы бар газеттер. Қазір солар әлі күнге дейін, мысалы қазір миллионнан астам тиражбен тарайды, сол қағазбен тарайды. Ал егер сол қағазға шығын болады деп басқа деп ойлайтын болса сөйтіп баса ма? Мысалы сондықтан меніңше ол қағаз басылымдарға деген қажеттілік арта береді.
деп ойлаймын мен. Мен де соны айтайын деп едім. Өйткені бұл түбегейлі интернетке сайт көткеннен кейін жалпы газеттің өзінің мәртебесі де түсіп қала ма деймін. Жоқ, ол солай. Мысалы, мен жаңағындай, бұл жерде бұл енді алдағы уақытта менен қат технологияның заманы, уақыт күнде өзгеріп жатыр, дүние өзгеріп жатыр. Ол ешқандай мен таласым жоқ. Ол алдағы уақыттарда өзгеруі мүмкін. 20-30 жылдың айналасында. Ал дәл қазір мынау оқырманы қалыптасқан кәдімгі осындай қабырғалы газеттің бірі. Сондықтан бас ол оқырмандарды қазір мысалы үшін ең үлкені мысалы 90-ның үстіндегі кісілер, ең төмені 60-ның үстіндегі кісілер. Ол 60-тағы кісілер мысалға ертең 70-80-ге келеді мысалға. Енді алла бұйырса. Мысалы сонда сол оқырмандардан біз бұл жоғалтып аламыз. Олардың барлығын интернетке шығып сайтқа шығуға мүмкіндігі жоқ. Көрдіңіз бе, мен жаңағы сондықтан қалыптасқан оның жаңағы оқырманы бар деп отырғаным сол. Электронды әдебиет пен қағаз әдебиетті салыстырыңыз. Мысалы енді электронды әдебиетті жарайды, жаңағы айфоныңыз бар, басқаңыз бар, негізі соның бәрін оқи беруге болады мысалға да. Ал енді мен содан, мен бірнеше рет талпындым соны оқуға, бірақ мен содан бір ешқандай бір өзімде бір рухани ләззат, бір рахат алмаймын. Мысалы тек көзді құртқаннан басқа мысалға да, енді жалпы менің түсінігім енді бұл. Менің мүмкін бәлкім менікі түсінігім төмен шығар, тайыздау шығар, бірақ дегенмен жалпы түсінік солай деп ойлаймын. Ал сіз қағазды әдебиет мысалға абай жолын алып отырып, асын сызып отырып, ананың иісін сезініп отырып, анадан дерек келтіріп жазып отырып түсініп оқыған жақсы ма, жоқ ананы жылтыңдатып отырып оқыған жақсы ма? Мысалы менің енді өзім көзқарасым сондықтан меніңше ол енді қазіргі бір екі буын алмасып барып, үш буын алмасып барып бұл жағдай өзгермесе мен әзірге оны көз алдыма елестете алмаймын анық. Газетте тек күнделікті ақпарат қана емес, көлемді мақалалар жарияланып отырғандықтан оның адамға берілуі де бөлек болады деп жатады. Жаңа сіз өзіңіз айтып өттіңіз, сіздердің газеттеріңізді оқитын, тұрақты оқитын адамдарыңыздың үлкені 90-да, ең жасы 60-та болып отыр ма сонда? Жоқ, ол енді мен былай шамамен айтып отырғаным ғой. Ол енді ол мәселе бұл жерде жаңа ерекшеліктеріне қарай емес. Ол енді бұрынғы буын мысалға, кешегі апаларымыз, ағаларымыз мысалға ол буын әбден қалыптасқан, ол оқиды, ол тұрақты оқырманы бұл газеттің. Ал сонымен қатар ол жаңағы жас ерекшелігіне қарамайды. Мысалы мен былай ойлаймын. Мысалға сіз қараңыз. Егер мысалы Алматы ақшамының тиражы қазір 11 мың, 11 жарым мың үстінде болса, мысалы әр қазақтың отбасында кемінде 3-4 адамнан болады. Ең кем дегенде 3 адамнан болады жарайды. Енді орташа есеппен алсақ 5 адамнан болады. Сонда мен газеттің тиражын, оның ішінде жаңа оқуға қабілеттілері, жасы жеткендерін соларды есептегенде бір 3-ден болады дейікші. Сонда газеттің тиражы қазір 30-40 мың үстінде деп ойлауға болады. Ол сайтты айтпағанда мысалға, газеттің сайтын айтпағанда мысалы. Сондықтан меніңше газеттің ол оқылатын оқылады, оның оқырмандары бар қалыптасқан. Мен кейде осылай да бір жаңағы бір ойдың бір жүйріктігіне салуға болады, кейде осылай есептеуге болады. Осы бұқаралық ақпарат құралдарын біраз жылдан бері басқарып келесіз. Парасат журналын басқардыңыз, Егемен Қазақстан, Жас Алаш журналында басқардыңыз газеттерін. Қазіргі уақытта қоғамдағы бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі туралы не айта аласыз? Жалпы жаңа Егеменді айтып отырсыз, Жас Алашты айтып отырсыз, Парасат болсын, мынау Айқын болсын, соңғы 5 жылда 10 жылда қосылған мына ақпарат кеңістігіне келген, тағы да басқа мысалы Түркістан бар, ана тілі бар. Бұл мына ұлттың, мен бұларды дәстүрлі басылымдары деп ойлаймын мысалы. Мына бізде мынау өзі оқымайтын адам қай кезде де айта береді. Мысалы кеше кеңес үкіметінің кезінде де кім оқымайтын адам қазір де оқымайды. Соның кейін бір қызығы, мына пікір айтқыштар да көбіне көп сөйлейтіндер сол оқымайтын адамдар өзі. Негізі білмейтін адамдар айта беретін. Ал енді ұлттың дәстүрлі басылымдарын қараңыз сіз. Осында ұлттың мұңын мұндайтын, жоғын жоқтайтын, сөзін сөйлейтін ұлттың осы басылымдары. Бұнда небір мәселелер айтылып жатыр мысалға. Мына дәстүр сабақтастығы мысалы кешегі мәселе бүгінде әлі күнге дейін өзі күшінде тұр. Кешегі алаш кезіндегі алаш ардақтыларының, алаш көсемдерінің заманында көтерілген мәселелер әлі күнге дейін өз күшінде, өзекті мысалы. Ал соны ұлттық басылымдар, тек қана біздің ұлттық басылымдар соның барлығын қозғап отырған, айтып отырған. Ал оған билік құлақ асып отыр деп айтуға болмайды. Билік соның бәрін қорытынды жасап отыр мысалға.
Сондықтан менімше ол жаңа газет оқылмайды деп, я болмаса газеттерде өзгеріс жоқ деп, ол жай сөз, ол оқымайтын адам сөз. Ал енді баспасөзді біреулер бөспе сөзге айналдырып алған мысалы. Біз бе? Ал енді олардың әңгімесі бөлек. Ол жөнде әңгіме бөлек. Мен кейбір мысалы мынау оқырмандардың пікірінше баспасөз сондай бөспе сөз болу керек мысалы. Біреудің соңына шам алып түсуі мысалға, жаңағыдай сондай түнде көлеңке іздеу деген сияқты. Ол сенсация, жалған сенсацияның заманы өткен. Қазір мына газеттің деңгейі, қазіргі газеттің міндеті мүлдем басқа, басылымдардың міндеті. Қазір ұлтқа қызмет ету, ұлтқа үлкен сөз айту, биік сөз айту. Дұрыс па? Сондықтан интеллектуалдық деңгейін көтеру басылымдардың. Интеллектісін көтеру, интеллектуалдарды тарту мысалы. Міне, меніңше қазіргі газеттің міндеті осы. Газет жасау деген өнер, бұның өзі бір спектакль қоюмен бірдей. Мысалға. Сондықтан сол мына біздің ұлттық дәстүрлі басылымдар сол өнердің биігіне жеткен. Сондықтан соны кейде біз түсінбей жатамыз, жаңағыдай шолақ ойлап. Ой, сол баяғы түсінікпенен қалған, ой, газеттер оқылмайды, анау мынау деген сияқты. Мүлдем олай емес. Елге белгілі жазушысыз ғой аға. Қазір әңгімені кішкене жазушылыққа бұрсақ, қазір көптеген оқушылар шын айту керек, мен жазушы болғым келеді дегеннен гөрі әнші боламын дейді. Бұған кімді кінәлаймыз? Жалпы сіз қараңыз. Жалпы мына мемлекеттік реттеу болмаған жерде мынау кез келген мемлекет, кез келген ел өзінің құндылықтарынан алыстай береді. Мысалы, қазір шынында әнші. Бір қарасаң, қазір теледидар біздің тойхана сияқты. Әншінің бәрі теледидарда қазір мысалы. Тойдағы жүрген әншілер де теледидарда да жүр. Мысалы, талғам, таным деген мәселе мүлдем етекке түсіп кетті. Дұрыс па? Мысалы, бұл өнердің киесін, қасиетін қашыру деген сөз. Мысалы, бұл әншілік деген қазір әлгі Бекболат Тілеухан айтпақшы, аузы бардың бәрі әнші болып кетті қазір. Мысалы, сондықтан телевизияда үлкен талғам керек. Неге? Телевизияда деген миллиондар аудиториясы. Ол аудиторияға кімдер шығу керек? Сондықтан ән деген ол өте қасиетті нәрсе, бұл бекзат өнер, үлкен салтанатты өнер мысалға да, ол халықты тәрбиелейтін өнер мысалы. Сондықтан меніңше, мысалы Қытайда қазір фонограмманың бәріне тыйым салды, солай ғой, өзіңіз білесіз мысалы. Ал енді сол неге бізді қолдан басқа мысалға? Сонда ғана бұның бәріне тыйым болады. Бұның бәріне тыйым болады. Сондықтан ол мысалы мен кейде қараймын, мысалы өткенде бір жерден бір пікір оқыдым, бір мұғалімнің, бір ұстаздың, бір қарапайым адам. Мысалы дейді, осы мына қаптаған бір группалар бар дейді, әншілер. Мысалы бір 40 шақты, өзі жаңағы ізденіп, жалықпай ана кісі барлығын зерттепті. 40 шақты группа бар. Соның ішінде бір 4-5-еуі былай айтуға тұрады дейді. Сонда мен қараймын дейді, жаңағы өзі 4-еуден, 5-еуден, 2-еуден, 3-еуден жаңа группалар. Қазақтың жігіттері, қыздары. Қандай сымбатты, қандай биік, парасатты. Ал енді солар дейді мысалға, ойлап отырсам дейді, осылардың ішінде бір инженерлер жүр ау. Математиктер жүрау мысалға да, біздің ұлтқа керек. Кәдімгі ұлтқа керек, өзінің ісімен айналысуы керек деп отырды ол. Ал мысалы сонда мынау қазіргі заманда қазіргі әлгі күнкөріске сосын жаңа табыс табатын неге айналдырып алғанда көрдіңіз ба? Мен тек осыны әнші болып, осыны қоя берейін, осы мені күн көреді екенмін, ақша табады екенмін. Дедіңіз ба? Оған сол тиімді. Ал ол мүмкін мықты математик шығар ол. Ол мықты инженер шығар мысалға. Ол ұлтқа сол жағынан оны пайдасы тиетін шығар. Көрдіңіз бе? Қарапайым оқырман қалай ойлайды, қалай жазады? Аналарды қарап аяп отыр, көрдіңіз бе? Сондықтан меніңше өнерде іріктеу болу керек. Жаңа айттым ғой, енді оқушылардың жазушы емес, әнші боламын деп бетбұрыс жасауы жалпы қорқатын дүние ме сіз үшін? Жоқ, әрине. Бұл мысалы мына өте бұл қауіпті құбылыс мысалға. Ол өнер деген енді жаңа айтып отырмын ғой, өнердің өзінің киесі бар, қасиеті бар. Мысалы, былай қарасаң, мына халықтың өнері, мына дәстүрлі ән бір әкең мен шешең сияқты ғой. Ол өнерде мейірім бар. Білдіңіз ба? Ол өнерде ілтипат бар, ол өнерде шапағат бар. Ол кәдімгі бекзат өнер. Білдіңіз ба? Сондықтан оған әркім бара бермейді ғой. Бұл өзі мыңның біріне ғана қонатын өнер. Ал біз соны білмей отырмыз ғой, көрдіңіз ба? Қазір кез келген тойға барыңыз, қазір өріп жүрген әнші мысалы. Ал баяғыда, ол енді баяғыда деп айта берсең, бір әлгі бір қазақ байшылық, бір сондай бір көзқарас мен ойлайды ел. Олай емес. Баяғыда мысалы тойда қандай әндер айтылатын? Дәстүрлі әндер, домбыра менен таза, табиғи мысалы. Ал қазіргі той деген, қазіргі айтып отырмын ғой, қазіргі тойларыңыздың берекесін қашырады.
Пернебай Дүйсенбин деген сіздің кезінде, оқушы кезіңізде әдебиет пәнінен берген мұғаліміңіз туралы жиі айтасыз. Сіздің өнерге жалпы қызығушылығыңызды оятқан адам болса керек. Қазіргі ұстаздар туралы не айтасыз? Өте дұрыс айтасыз, мына Пернебай Дүйсенбиннің бағытындағы осындай үрдістегі ұстаздар енді қазір енді бар болуы керек, әрине ол жоқ деп айтуға болмайды. Ешқашан мүмкін бағаланбай жүрген шығар, мүмкін қадірін білмей жүрген шығармыз. Ол ұстаздар бар, мектепті кінәлауға болмайды, ұстазды кінәлауға болмайды. Ол қазіргі мынау жалпы үрдістердің, құндылықтардың өзгеріп кеткенін айту керек бізге. Ал Пернебай Дүйсенбиннің ұстазымыз жақсы айтып отырсыз, мысалы мектепте бұл мына ұстаздар деген өзі жалпы өзінің сабағын ғана білетін адам емес. Ұстаз жан жақ тәрбие беруге тырысу керек шәкіртке. Мына Пернебай Дүйсенбиннің бір кереметі, бұл кісі өзі мына журналистика факультетін бітіргенменен әдебиеттен сабақ берді бізге, қазақ тілінен сабақ берді. Біріншіден өзінің кәсібін өте терең білді. Екіншіден соны жан жақты өткізетін. Мысалға сіз әдебиеттен Ілияс Есенберлиннің жаңа күйші поэмасын өту керек болды ма? Ол кісі бір ескі магнитофоны болатын, соны алып білетін. Сонда жаңа Ықыластың күйлері бар, Құрманғазының күйлері, Тәттімбеттің күйлері, соларды алып бітеді. Сөйтіп қосып қоятын. Сөйтіп сол музыканың әуені фонында сабақ жүргізетін. Міне, көрдіңіз ба? Менімше қазіргі осындай тәрбие деген, мысалға, міне, осылай, балаларға осылай кәдімгі. Мынау жаңағы тек қана сіз балаға білім беріп қана қоймайсыз. Баланы көкірек көзінде ашасыз, білдіңіз ба? Мына танымын тәрбиелейсіз. Мысалы, осыдан шығады, сіз мына Прибалтика, мына Балтық жағалау елдерінде бастауыш сыныптардан бастап театр деген пән жүреді. Сөйтіп бүкіл бастауыш мектептің ата-аналарының барлығына үйіне театр деген журналды жаздыру міндеттеледі. Көрдіңіз ба? Баланы мектептен тәрбиелейді, көрдіңіз ба? Біз осы Алматы ақшамында әлденеше рет жаздық, айтып та келе жатырмыз, кейін рубрикаға айналдық, ақырыдан қорында шықпаған соң тұлға тану деген. Мына мектептерде тұлға тану деген пән енгізу керек. Мына бала кімнің кім екенін біліп өсуі керек та, мысалы. Бала кімнің кім екенін білу керек, мысалға. Қазір сіз мектепке барып сұраңыз, Нұрғисат Лендиев, Шәмші Қалдаяқты білетін бала бар ма? 10 баладан біреуі білуі мүмкін, мысалы. Сондықтан менімше осы әр неден балалар хабардар болып шығу керек қой мектептен. Мектептен бала хабардар болып шығу керек, кімнің кім екенін. Мына әлгі елбасы жиі айтатын мына біздің ұлттық патриотизм, қазақстандық патриотизм дегеннің барлығы осындай мектептен басталады, тіпті балабақшадан басталады керек болса. Мына елді сүю, жерді сүю деген нәрсенің бәрі осындай мына пәндерге осындай жаңағындай үлкен жаңа мән беруден басталады. Тұлға тану деп жақсы айттыңыз. Осыны бір үлкен айдар арнап әлде бір газеттен жүйелі түрде, тұрақты түрде осы қоғамдағы бар адамдары туралы тұрақты түрде беріледі бізде тұлға тану деген айдар. Мысалы Сәбит Оразбаевтың жалпы қазақ туралы ойларының өзі үлкен дүниелер. Тұлға тану айдарға айтып отырмын ғой, жаңа мен бізде анау сол мектептерде жүргізілсе осындай пән деп соны айтқанбыз. Ал енді ол әрине жүзеге аса қоймас, сонан кейін біз соны ойлап газетте сол тұлға тануды айдарға айналдырдық тұрақты рубрикаға. Қазір сол тұлға тануменен мысалы мына бұрынғы өткендер, қазіргі кейінгі мысалы ірі-ірі тұлғалы азаматтар туралы кәдімгі үлкен танымдық материалдар беріліп жатыр. Ол бізде үздіксіз беріледі. Өткенде бір зиялы кісіден естідім өз аузынан. Біз соңғы топ, біз соңғы күш, біз бізден кейінгілерді ешкім танымайды дейтін бір адамды ойландыратын. Ол осы мәселе ғой енді, осының жалғасы. Мысалы енді тағы да, мысалы мен осы енді басқа елдерден, мысалы Европа елдерінің ішінде де былай үйренетін, үлгі тұтатын елдер бар әрине. Бірақ мен айтар едім, негізгі мына үш шығыстағы үш елді үлгі тұту керек бізге. Қытайды, Кәрісті, Жапонды. Мысалы қайсы бір жылы мен Жапонияда болдым. Балаларға арналған оқулықтарды көрдім. Оқулықтар болғанда мысалы тарихқа байланысты, өнерге байланысты, мәдениетке, тағысын тағы әр сала бойынша балаларға арналған шағын-шағын кітапшалар. Ана баланың ұғымына сай, балаға түсінікті етіп жазылған. Мысалы тарих па? Жапонияның тарихы мысалы. Ықшам түсінікті тілменен. Соны ана бала мектептен біліп шығады, білдіңіз ба? Өзінің тұлғаларын біліп шығады. Міне, көрдіңіз ба? 13 жасқа дейін сол ұлттық рухта, сол өзінің дәстүріне сай, салтына сай тәрбиеленеді бала. Білдіңіз ба?
Міне содан кейін барып, ол бала ертең ол жапоншыл болмағанда кім болады ол? Мысалы. Сондықтан бұл жерде әлемдік мәдениетті де, өркениетті де, барлық жағдайды да білу керек. Ол бізге ол тек қана өзіңнің ұлттық ұғымның аясында басқа деген шектеліп қалды деген әңгіме болмайды. Болмайды. Ал бірақ жаңағы ұлттық құндылықтарды ол өзінің бір бағытта ол міндетті түрде оқытылуы тиіс. Вот. Сонда ғана мысалы біз әлемдік деңгейде басқа елдің өнерінде, басқа елдің мәдениетінде қадірлей аламыз. Ең алдымен өзін біліп шыққан адам өзгенде қадірлей алады. Аға, бізге келіп, келелі пікірлеріңізді айтқаныңызға ризашылығымызды білдіреміз. Қадірлі көрермендер, кешкі қонақ бағдарламасында студиямызда болған белгілі жазушы, Алматы Ақшамы газетінің бас редакторы Қали Сәрсенбай. Сау саламат болыңыздар.